Достар, сіздермен бірге мен, Айнакөз Кезет. Бүгін біздер төбелесетін боламыз мына паукпен. Көтере бер. Еще. Айта бер. Иә, достар. Менің атым Айқакөз. Бүгін Кеше ғана танысқан болатынсыздар, достар. Таныстыңыздар ма? Мен мына пауктан қорқып тұрған. Иә, пауктың қорқып. Өлді ма, өлмеді ма, достар? Өлді ау деймін. И қалай түсеміз енді, қалай түсеміз? А, бір жақ кетті, достар. Жан де, жан. Иә, жан кетті. Давай мынаны қағайық. Қағылмайды бізге. Неге қағылмайды? Достар, айттыңыздар? Әлде бізге бірдеме болып Міне. қалды? Жоқ, ештеңе. Қалай? Достар. О, қалайсыз? Атын ұмытып қалдым. Кім еді аты? Иә, Ральф. Ральф. Біреуінің аты Ральф. Анау ғой Ральф. Ральф үйге. Ральф, үйге бар. Мен сендерді құтқарамын, Ральф. Күтті, қандай балдар жүр екен. Сәлеметсіз бе? Біз саудасы болып кетіпсіз ғой жаңа. Кішкене. Ральф? Ральф не істеп жүр, достар? Бізге лайктарыңызды ұмытпаңыздар. Ральф, шықсаңшы. Жүр, қыдырып қайтайық. Ет бар екен мұнда. Сиыр бар екен. Достар, мен қарным ашқан кезде бар ғой да. Мына жерден азаяды да. Сіздер білетін шығарсыздар. Кім маған қандай ойын түсіргеніңіздер? Сакура, Free Fire, Brawl Stars, өздеріңіз білесіздер. Әртүрлі ойындар істеп беретін боламын. Әлде бірақ Хаги-Баги емес. Мен хоррор ойындардан қорқамын. Және Греннидан қорқамыз. Алдында Греннидан шошып кеттім. Мен негізі Гренни, достар, түсіре алмаймын соңына дейін. Өйткені мені кешіресіздер. Гренни 3-ті, Гренни 2-ні мен қиын маған. Сондықтан Алькизет мен оның фанатымын. Қыз болсам да, фанаты бола беремін. Өйткені мен оның фанатымын. Неге? Өйткені мен Мерседестің фанатымын. Қорқамын. Не хабар? О, мына кірмеппін де ғой мен вообще. Мә, таппау, прикиньте. Тамақты салып тастайын осы жерге, достар. Осы үйдің номерін жаттап алу керек сосын. Мә, прикинь. Тамақты салып тастайын. Жоқ, алып кетпеймін. Бір сүт керек бізге тек. Ешкім алып кетпейді әзірге. Сосын бір тамақ керек, мына шикі тамақ болса болды. Шиік тамақ Мынаны жейміз. жейміз, мына етті жейміз. Сүт қайда? Ішпейміз бізге. Сосын бір мына 9000-ның біреуі керек. 9000. Ол осы екі Қазір. тамақ керек болады. И потом Киімімізді салмай ақ қояйық әзірге, иә? Қазір бірдеме болып қалады бізге мәселеміздің. Қарным ашып жатқан жоқ па? Кішкене қарнымыз ашып кетті. Достар, Алик Кезетте негізінде Алик Кезет, Алик Кезеттің фанаттары бар ма? Комментарий жазып кетіңіздер. Және оны Мерседестің фанаттары бар ма? Айтып кетіңіздер. Иә, достар, айтпақшы. Мерседестікі болсаңыздар, қосу. Мерседестікі болмасаңыздар, азайту. Мен айтып кетейін бірдеме. Иә, достар, Алик Кезеттің қасында достар көп, иә? Иә. Мысалы, ол бізге көп видео түсірген және тамақтар жасау және бейне жазбаларды жасау, иә? Бізге сонда көрсетті, біз де сонда қайталадық. О, мынау кім еді аты? Сальф па еді? Кім еді аты? Ральф. А, Ральф. Достар, ұмытып кеткенбіз ғой негізінде. Анау Ральфи, мынау Ральф. Ральфи, Ральф дегенде ат жоқ. Басталмай жатып па? Басталмай жатып кім қонып жатқан ше? Достар, тезірек. Үйге қайтайық, қанымыз ашып кетеді. Тамақ жеп алайық. Жебе! Қорықпа, Калым. Калым, мені құтқар. Мына үйде не бар екен? Ой, төбеге шығу ма? Тығылып отыра береміз. Достар, қазір Қылышты алып отыруым керек. Иә. Потом Зомбилер шықпа. Достар, мына жақта не бар екен? Не істесек болады? Біз жеделдің үйін қайтып тастадық қалай? Қасымызда зомби жүрмес не? Крипер жанды. Крипер, достар, біз выживанияда крипер өлтірсе, мысалы, жарылып кетеді деген ойнамын, а ойдамын. Кетейін мен. Басқа тезірек, достар, үйге Бір кіреміз. блок керек. Не болып жатыр? Достар, мен қорқам. Мен де есікті ашайын қорқам. Ай, аяғым. Отыр, отыр. Достар, кішкене аяғы ауыр. Мен негізі аяғым кеше аяғым бүгін басылған бір жерде. Иә, достар, айтпақшы. Мама! Ой, ой, мама, мен тоже ой, ой. Достар, шынында да біздің ойында Жердің астына кеттім мен. Пох маған. Вообще тығылып отырайық та. Таптым ау деймін. Не тауылдың? Достар, қазір бізді анау көрмейді, иә? Үй болып жатыр, достар. Достар, кішкене қалтырап тұрғаным. Достар, сосын Нұрлан қаламды айтпай кетіппіз. Нұрлан қаламда видео түсетін болады, иә? Мысалы, Нұрлан қаламда көп Дейли, Мико және де Аду. Және Нұрлан қаламдан алтын не алыпты, не еді? Алтын кнопка ма? Иә, алтын кнопка алған. Біз де сөйтіп алсақ жақсы болады, достар, иә? Мысалы, бізге лайк басып кетіңіздер, бізге лайк басып өтіңіздер. Достар, тартыңыздар, мен бірдемеге қойып, бірдеме болып жатыр, өзім қарап келейін. Оны, мысалы, достар, ол нәрсеге көп адам лайк басқан. Достар, айтпақшы, TikTok бар, иә, бізде TikTok бар. Мен қазір бір күшті жас ойын жазып қояйын. Біз, достар, сакура түсіреміз. Бүгін көп. Иә, мен көп видео түсірмегеніме көп болды. Иә, достар, бүгін біздің ойынымыз Майнкрафт болатын, иә? Қорқып отырмын, достар, аяғым дірілдеп тұрғаны. Жап! Кішкене ешкім бізді үйді не қылмайды, дым қылмайды және ештеңе қылмайды бізді. Таң атқанша осы жерде отырамын. Достар, бізге видео ұнаса, лайктарыңызды аямай басып кетіңіздер. Мен видеоны сол мен видеоны сосын YouTube каналыма жіберетін боламын. Сосын айтып қояйын, маған хоррор түсірмеңіздер деңіздер. Мен хоррор түсіре алмаймын. Әбік кезектен сұраңыздар оны. Яғни Әбілхаяман. Иә, негізі оны Әбік кезекте өзі қойды. Иә, және достар, Әбік кезекке лайк басыңыздар, және ол хоррор ойынды көрген. Және Хаги Фаги Ол ойнаған. енді TikTok түсіреді. Және ол Хаги Фаги түсіреді. Иә, мысалы Хаги Фаги. Ол деген хоррор негізі біздің аға бар ғой да. Гренни, сосын андай не бар ғой, мороженщик, соны түсіреді ғой да. Иә, сондай түседі, достар. Бізге ондай ештеңе айтпаңыздар. Таң атты ма, достар? Таң атып келсе, онда шайқасатын уақыт келді. Жила отыра беремін. А, жедел әлі ұйықтамаған ба, не істеп? Мысықта да қойнында отырмын, достар, менің айтқанымша. Сындырмай ақ қояйын. Ұстап қаламыз ба? Достар, страшный ойын болғанымен, бұл Мен неге қарным ашпай жатыр, достар? Сұрақ сіздерге. Тауып алыңыздар, иә? Достар, Соны жей ұйықтайсың. Бірақ бізде төсек жоқ. Қалай, не істейміз? Төсек жоқ, не жоқ, анау мынау жоқ. Солай. Енді ешқашан бермеңдер. Достар, айтпақшы, сізде Мына нәрсені сындырып тастайыншы. Сіздерге айтқаным бір неме бар еді. Мына не істейді, достар? Ана, томат береміз. Достар, айтпақшы, біз крем тігуді көкеге ағаны, яғни Әбук кезет, иә? Әбук кезет Майнкрафтта тікті, бірдеме тікті Майнкрафтта. Мынандай Майнкрафт қой, достар, ұмытпаңыздар. Кішкене болса да сатуымыз керек. Бізге керек. Міне жатыр. Тездетіп ұйықтап алуымыз керек. Достар, кеш батқанға дейін біз осы жерде тұрамыз. Иә? Яғни таң атса, онда маған айтты, бізге айтып кетесіздер. Достар, ең кеше сіздермен бірге болған мен, Айнакөз Кезек. Қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Лайкты ұмытпаңыздар.